Өзгеде маңызды жаңалықтар. Елорда көшелері тағы су астында қалды. Түні бойы жауған нөсерден кейінгі бұл көріністі тұрғындар видеоға түсіріп, әлеуметтік желіге салуда. Онда ағын судың жол бойына жайылып, жаяу жүргіншіден бөлек, көлік қозғалысының қиындағаны анық көруге болады. Әсіресе қаланың қақ ортасындағы Тоқпанов, Момышлы, Тұран көшелері бір мезет Венецияға айналғандай. Осыған дейін шаһар басшысы Алтай Көлгінов жаңбыр жауса көл болатынын дәл осы Бауыржан Момышлы даңғылындағы мәселе шешімін тапқанын жариялап, енді көшелерде қайық жүзбейтін мәлімдеген. Алайда бір түнгі толассыз жауынның әкімнің сөзін жоққа шығарғаны көрініп тұр. Солтүстіктен келген антициклон енді алдағы тәулікте Қазақстанның басқа өңірлеріне жетпек. Әсіресе оңтүстік және оңтүстік шығыста ауа температурасы 5-10 градусқа дейін төмендеуі ықтимал.